Тағдыр соққысы атты жаңа фильмнің түсірілімі Теміртау қаласында өтті. Фильмнің сценарийін жазған Төребек Өренов, режиссер де өзі. Фильмнің желісі өмірден алынған Әмина атты қыздың тағдыры жайлы. Тағдыр соққысы, бір қыздың өмірбаянын түсіріп жатырмыз. Бұл өмірден алынып жатыр, бір 50-60% өмірден алынып жатыр. Бір Амина атты, жаңағы Аминаның өмірбаяны. Жаңағы Амина ерке қыз, бір кемпір шалдың ерке қызы. Ол еркелікпен енді күйеуге шығып, ол күйеуі, екеуі бір бірін жақсы көріп үйленеді. Енді ол ана жігіт, басты рөлдегі Сәбит атты, ол Әминаны тастап кетеді ақшаға беріліп. Ол одан кетеді. Сосын Әмина Сәбитке, Саматқа тұрмысқа шығады. Саматтың ауру інісі болады. Жаңағы сол ауру інісі арқылы одан да ажырайды. В общем, бұл қыздың тағдыры. Жаңа фильмнің басты рөлін Бердіқұлов Нұрлан есімді жас жігіт сомдап отыр. Шымкент қаласының тумасы, мамандығы гидротехник. Киноға алғаш рет түсіп отыр екен. Бұл фильмде ол Самат атты нашақорлыққа салынған жігіттің рөлін сомдайды. Бұл кинода жалпы Саматтың рөлін сомдап отырмын басты рөлде. Киноға жалпы бірінші кином. Құдай қаласа, бұдан кейін де жақсы киноларға түсемін деген үміттемін. Ол Самат өмірде Аминаның күйеуі болады. Ал мені Сәбит нашақорлыққа былай алып келеді, итермелейді. Мен сол себепті қазір нашақор болып кеттім. Енді фильмнің соңында мен өз қалпыма келіп, жақсы, Әмина екеуміз жақсы отбасы боламыз қайтадан. Фильмдегі нашақор жігіт жайлы эпизод қаламыздағы 9-шы ықшам аудандағы бос қалған үйдің бірінде түсірілді. Түсірілім тобымен қатар оқиға желісіне орай өртті сөндірушілер мен жедел жәрдем қызметі де келді. Жалпы эпизодты түсіруге түсірілім тобы түгел атсалысты. Ал оған Теміртау қаласы, Қарағанды мен Шымкент қаласынан барлығы 50-ге тарта актерлер тартылыпты. Фильмнің бас продюсері Бексұлтан Сапарханов, продюсері Фазыл Қойшыбаевтар. Қазіргі таңда бұл фильмді түсіріп жатқанымызға бір аптадай болып қалды. Алла қаласа, осы бір айдың ішінде бұл фильмді түсіріп аяқтап, жақсылап өңдеп, жарыққа шығарамыз деген ойдамыз. Халықтың көңілінен шығады деген ойдамын. Бұл фильмге көптеген қаражат кетті. Өзімнің осы түсірілім алаңында жүрген барша актерлармен, Ташкент қаласынан шақырған операторға өз алғысымды білдіремін. Барлығы ат салысып, бір ауыздан, бір жұдырықтай болып, осы игі істі бастап жатқан жайымыз бар. Бұған дейін екінші мамыр айларында біз «Махаббат үшін» атты фильм түсірген болатынбыз. Жалпы «Махаббат үшін» атты фильм шығардық. Оны бір айдың ішінде түсіріліп, өңдеп, қазір, Алла қаласа, қазан айында кинотеатр, Қазақстанның барлық кинотеатрларында көрсетеміз деген ойдамыз. Жалпы Төребек Өренов ағамызбен бірге осы екінші жобамыз бірге жұмыс істеп жатқанымызға. Алла қаласа, болашақта жақсы жақсы зор жоспарлар бар. Жаңа фильм бір айдан кейін кинотеатрларда көрсетілетін болады. Ал Төребек Өреновтың бұған дейін де екі фильмі жарыққа шығып, көрермендеріне жол тартса, осы маусымда тағы төрт фильмнің түсірілімі жасалып, әзір тұрғанын айтады. «Жалған дүние», «Расплата», «Сынақ» деген қысқа метражды кино түсірген болатын. Сосын қазір «Эго» деген жақында шығады, ол да, Алла бұйырса. «Эго», «Махаббат үшін» деген фильм түсірдік осы жылы. Өзбекстанмен совместный түсірдік. Оған мен екінші режиссер болып бардым. Бірінші Феруза Егембердиева, режиссер постановщик. «Жоғалған бақыт» деген кино түсірдік. Теміртаулық режиссер «Тағдыр соққысы» фильмінің жалғасын Астана қаласында түсіруде. Бір айдан соң осы жаңа дүние көпшіліктің назарына ұсынылмақшы.